саган. Жибердин саган. Лучше бы өзүңүз жай мен кириңиз. Жибер камераны ошосун. Ошосун мен кетем. Жибесин мен камераны ошосун. Жибердин саган. Болды. Я вам жибер. Мен балам жиберем. Багынысыз. Болды. Бар. Полицейлерге көнбей жатқаны мына кыз спирттегі ішімдік ішкен болуы мүмкін. Түн ішінде инспекторларға қаладағы кафелердің бірінде шу шықты деген хабар түседі. Тәртіп сақшылары көрсетілген мекенжайға келіп, кафе қызметшілерімен ұрысқан мына азаматшаны анықтайды. Оның спирттегі ішімдік ішкен ішпеген анықтау үшін медициналық айықтырғышқа алып келді. Шымкент қаласы Әл-Фараби ауданы бойынша қызмет атқару барысында 751 автоэкипаж жылы кезекші стреладан шақырту түсті. Рашидова көшесі бойында орналасқан Спартак кафесінде клиентпен жанжал деген дер кезінде барып, шақыртуда азаматша мас халде екені анықталып, уақытша ұлттандыру орталығына жеткізілді. Шымкентте кезекті жол апаты Асқаров көшесінің бойында орын алды. Мұзтау орталығына жақын жерде такси және Мерседес көліктері соғысып қалған. Куәгерлердің айтуынша, екі көлік те бір бағытта Асқаров көшесінің бойымен Абай даңғылына қарай бет алған. Сөйтіп, таксиде жүрген Дэу Жентра көлігінің жүргізушісі жолдың қарсы бағытына бұрылмақ болады. Сол кезде артынан келген Мерседес бұл көліктің тұмсығынан соққан. Куәгерлер адамдар жарақат алған болуы мүмкін деп оқиға орнына жедел жәрдем дәрігерлерін шақырды. Ақ халаттылар жүргізушілерге алғашқы көмек көрсеткен соң оқиға орнынан кетті. Абырой болғанда ауыр жарақат алған адам жоқ. Дегенмен көліктерге едәуір материалдық шығын келген. Қазір полиция қызметкерлері қай жүргізушінің әрекеті дұрыс болмағанын және қай тараптың сақтандыру компаниясы шығынды өтейтінін анықтап жатыр. Күн суытса да өрт оқиғасы тыйылмай тұр. Таяуда төтенше жағдай Төлеби ауданында тіркелді. Қасқасу ауылында жекеменшік кәсіпкерлерге қарасты қораның бірінен өрт шыққан. Мұнда аумағы 840 шаршы метр қораның шатыры мен ішіне жиналған сығымдалған жоңышқа өртеніп жатыр. Оқиға орнына 5 арнайы техника мен 21 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Құтқарушылар келесі сала қызыл жалынды сөндіруге кірісті. Сағат 12-ден 42 минут өткенде өрттің беті қайтарылып, тағы 2 сағаттан кейін тілсіз жау толық сөндірілді. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазір өрттің неден шыққаны және материалдық шығынның көлемі анықталу үстінде.